Барлықтарыңа салам, салам алейкум. Короче, достар, менің бір блоктағы выживаниямның жетінші бөліміне қош келдіңдер. Короче, достар, мен деген уже жетінші бөлімге орай мынандай загон салып тастадым. Но ойдан загон деп айтпаймын бұны. Ну, пшеница егетін жер салып қойдым. Енді егу керек, бұны егеміз, точнее. И және де осылайынан үлкейткен болатынмын. Мынандай забормен әдемі ашықтау цветпен жасадым, әрине, короче. Және де подписчиктер тақтасы, қазір сендердің никтарын жазатын боламыз. Және де сендер осыған подписчиктер тақтасына түскілерің келсе, бұнда үлкейту керек құттай, түскілерің келсе, коммент жазыңдар, любой коммент, мен сендердің аттарыңды жазатын боламын. Так, алдыңғы видеоның адамдарын да қазір жазамын. Және де мен мынаны үлкейткен болатын, чуть-чуть қисық-мисық болып тұр еді, осыны үлкейтіп, енді заборлармен қоршап тастайын деп жатырмын. Өйткені мобтар деген былай-былай түсіп кете береді, маған непривычный жинау. И және де бізде мына жақта, мысалға, менің сиырларым көбейді. Және де менде мынандай, мынау не, мынау аты не еді, мышықтар шықты, сап сары екі мышық шықты. Сол екі мышыққа және де мен балықтар асырадым. Мына жақта балықтар шығып, балықтар асырап, енді оларды көбейтейін деп жатырмын. Мына тасбақалар әлі вылупляться етпеді. Опа, мынау бәрі құлап жатыр ғой, ё-моё. Кет, кет, маған бір блок керек еді. Так, жауып тастайын ана жақта, а то деген балықсыз қалып қоярмын. Так, кет, ей, тасбақа. Оп, по идее, болды да. Ұрсам, ана өлтіріп алмаймын ба? Так, балақай, өле қалшы. Все, дұрыстап қойдым. Короче, иттерімді де көбейтемін енді бүгінге, өйткені иттерім де аз, серьезно айтайын, бір ақ ит. Мына жақта үйімнің алдында, по идее, тағы бір ит болу керек или жоқ па? Иттерім қайда кеткен? Так, жарайды. Енді біз подписчиктердің тақтасына подписчиктердің новый никтарын жаза кетейік. Мысалға, так, мысалға, бірінші біз емен ағаштарын алып алайық. И сонымен және де чуть-чуть мына жерді үлкейтуіміз керек. Так, короче, достар, мен мынаны үлкейткен болатынмын. Үлкейткен болғанда мынандай қылып үлкейтпедім, тағы да бүйтіп созам ба дедім, бірақ картаның бәрі быт болып кетер дедім да, лучше мынандай қылып үлкейткен болармын. Осылай, короче, тағы бір стена істеп, осылайынан айналдырғым келіп жатыр. Короче, любой видеода сендердің аттарыңды көрсететін боламын. Әр видеода өздеріңнің аттарыңды көре аласыңдар. Так что менің арнамды жібермей, видеомды тезірек көріп, шамалы мені қолдасаңдар болды. Рахмет сендерге, менің дамуыма көмектестіңдер. Так, бастай берейік. Бірінші қазақ бала деген бала бар тұғын. Так, қазақ бала, міне, біреуі кетті. А, жоқ, мына былай емес тұғын, неге осылай тұғын? Так, қазақ бала деген кетті. Екінші Бека дейтін біреу бар тұғын. Так, Бека дейді, үлкен әріппен жазылып тұғын. Когда Бека дейтін кетті. И тағы кім бар еді? По идее, Ерасыл 01 деген бар, иә, Ерасил 01, Ерасыл 01. Так, бұл да кетті. По идее, бұл менде бар ма еді или как? Ол менде жоқ екен, иә, кстати. Так, сосын тағы Бақтияр Мұрат деген бала бар. Бақ, так, Бақтияр Мұрат. Өздерің видеодан көріп жатсаңдар, сендердің аттарыңды жаздым. Және де мені қолдап жатқандарына рахмет, никтеріңді көрген адамдар. Так, енді біз делаларға көшейік, бірақ түн болып жатыр бізде, так что шамалы ұйықтап тұрайын мен, ә. Как, короче, достар, ұйықтап тұрдым. И мендегі делаларға көшейік дегенім бойынша, мен қазір не істегім келіп тұр, шынын айта келе ше, мен, мысалға, мына жер бар емес па, мына жердегі мынаны мынандай қоршағым келіп тұр мынаумен. Және де мына ішке пшеница еккім келіп тұр. И мына жақта Ланцелот жүр ғой, Ланцелот па, аты не болсын, мышықты үйретіп алғым келіп тұр. Мышықты үйретіп алу үшін мен балық асыраған болатынмын. Так, менің балықтарым қайда, кстати? Мына жаққа салып кеткен бағана алты штук. Так, а, төрт штук екен, оказывается. Так, осы төрт штукпен, кстати, мыналар қашан вылуплять, қашан нелерден шығады, білесіңдер ма? Или мен дұрыс екпедім ба, дұрыс қоймадым ба? Если білетін адамдар болса, айтып кетіңдер. Мен өйткені бұндай новый обновлениемен жұмыс істеп көрмеген вообще, шынын айта келе. Так, біздің кім қайда, мышық қайда? Е, мышық, бері кел. Так, ішіне кірейін. Опа, анау қашан бүйтті, қашан бүйтті? Опа, ей, берді ма біреу саған? Тоймайсың ба, не? Е, болмай жатыр мынау. Мынау да жей ма? А, жоқ, бұл жемейді екен. Мынау, мне кажется ма, или мен мышығым болмайсың ба сен? Тоймады, по идее, да. Тоймаса, значит, тойдырамыз. Так, менде сандықта бар тұғын піскен албырт бар. Так, піскен бұл, кстати, піскен жей бере ма бұлар, білмей тұрмын, но көргім келіп тұр. Так, бауырым, жейсің ба? Жеші, өтініш. Жемей ма, не, піскен? Серьезно? Ей, піскен жемеймін дейді ғой анау. Ё-моё. По идее, не істейміз енді, амал жоқ. Ана жақта сандықтарда бар тұғын. Так, сандықтарда бар деп қоям, бірақ, кстати, бар екен шынымен. 4 тропиктік, 2 шикі балық. Ё-моё, балық көп екен ғой менде. Кстати, мынадан шыққан кезде өлтіріп алғанмын мен баяғыда, өлтіре алмай. Солдан қалғандар ғой. Так, неше балық бар ма? Көріп тұрсыңдар ма? Жоқ, мен көріп тұрған жоқпын. Мына іште балық тоже көріп тұрған жоқпын. Мынау рыба фугудан басып құрсақ деймін. Аты бір түрлі екен да. Так, а, кстати, менде мынандай не бар? Қармақ бар, потом көрсем бұны. Так, мына талды егу керек, мынау алдында отырған алмаз, лазурит. Так, кітаптар бар менде, кстати. Обсидиан болса, енді зачаровать ететін нәрсе істеуге болады. Так, көп сөйлей бермей, жұмысын істейін, ә. Так, нешке балықтарды бүйтіп алып алайын. Сен пісетін балық, жейтін балық. Тропиктік балық жей ме екен бұлар? Осы балық необычный әйтеуір. Так, ей, ей, ей. Шығып кетті. Жарайды, кете бер. Е, бұны, кстати, немен үйретеді? Білетіндер болса айтыңдаршы. Осыны үйрете алмадым мен. А, басқасына барып кірдім ба ақыры. Опа. Ей, бала, жесей. Ау, не үйренбейді маған? Ё-моё. Қалай үйретеді мышықты? Там балық берсең болды емес па? Так, мен үмітімді үзбедім. И ютубтан қарап алдым. Ой, ютубтан деппін, гуглдан қарап алдым. Короче, бүйтеді екенбіз. Мынаған кіреміз. Ей, бала! Так, бүйтіп тұрамыз да, қолымызға мынаны ұстап тұрамыз. И мынау өзі жаймен келе жатады маған қарай. Маған қарай келе жатады. Маған қарай жеуге келе жатады. И мен бұған берем, берем. Менікісің ба? А, жоқ. В смысле? Брат, менде балық бар, кеш, жеш. Короче, кіресіңдер. И қолдарына балық ұстайсыңдар. Жаймен. Мынау маған келе жатады. Келе жатады. И бұған береміз. А, жоқ, болмайды екен, болмайды екен. Так, түсінбей жатырмын. Че-то қалай-қалай істейді мына? Так, балықты ұстаймыз. Келе жатады. О, қашып кетті. Сезіп қойды. Так, балықты ұстаймыз. Балықты ұстаймыз. Бауыр, маған кеш. Ё-моё, мынаны қалай үйретеді? Келе жатады. И кимей жатып беріп жібереміз, а? А, жоқ, болмайды екен. Так, келе жатады мынау. И біз балықты ұстаймыз. Келе жатыр. И жүгіріп барып береміз. Найс. Е, короче, балықты үйретпеймін мен. Ой, мышықты үйретпеймін. Үй жақта жүре берсін, соның өзінде криперлері жақындамайды. Білетіндер болса, комментте жазыңдар. Че-то не бәле үйренбеді ғой, өздерің көрдіңдер, мен балық бердім. Қанша балығым кетіп қалды. Ондай бай емеспін мен балық бере беретін. Мына ішке бір блок салуым керек, бір түрлі болып қалыпты. Так, значит, мынау бір түрлі болып қалыпты да, мынау да. Кстати, менде ағаш бар еді мына жақта. Төмен дұрыстап қояйын, а то бір дыра сияқты болып, басқаша бір болып тұр. Так. Опа, осылай дұрыстап жібереміз, и мыналарды инвентарға лақтырып жібереміз. Мына піскен балықты жейміз, қалған балықтар сендер жата беріңдер мына жерде. Мына балықты көп адам жемейді екен, тропиктік балық дейтін. Мына маңға, а, кстати, мен істегім келген нәрсе мына жақта бар тұғын. Так, мына тропиктік ненің, и мына жақтан 5 сүйек аламыз, 5 сүйекті так неге бөлеміз и мына ішке егеміз. Мен үйімнің алдына тропиктік ағаш еккім келген, өте керемет болып тұрады, шын айта келе бұл деген. И соны егуге, па, стопе, стопе. Тропиктік ағаш деп мынаны айта ма не? Е, ана оранжевый бүйтіп өсетін ағаш ол басқа екен ғой, значит, да? Блин. Мынау ыңғайсыз ғой, мына неге саған артық еді алдыма или там мынау ағашты ма? Е, өсесің бе, брат? А, өспеймін дейді. Бұл негізі осыны еккенім артық еді. Блин, ошибка болды. Так, бұны мына ішке еге саламын. И бізде мына жердегі, так, мына жер айтады ғой, қоршау керек, и осыны мен қоршап тастаймын бүгін. Бүгіннен қалдырмай. Такс, такс, такс. Менің сандығымда бар тұғын бұлардың заттары. Вот, шамалақ қана, бірақ жетіп қалу керек, по идее. По идее, жету керек. Жетпесе тек, так, мына жақтардан бастайын, жетпей қалса тағы да. Так, осылай, осылай сендер ускоренныймен көресіңдер да. Опа, короче, достар, менде по идее нормально жетті заттарым. Нормально жетті. И міне, мысалы, мына ішке қоям. Так, мынаны алып мына ішке қою керек. Так, қайда бұл? Опа, бесеу бар екен. Өте керемет мынау енді, өте керемет. Так, осылай қоямыз. И мынаны былай қоямыз да, мынаны былай қойып. И, короче, мына ішке есік қоямыз. И мына ішке, так, мына соңғысын не істейміз? Соңғысын мына ішке қоя салайын да, да? Ешқандай не мешает или жоқ? Мына жерде әзір шамалы красота болып тұра тұрсын, мешать етіп қалады, а то Так, қоршап тастадым мына жерді осылайынан қылып. И бізде мобтар енді түспейтін болады, және де мына жерге келіп тұрады мобтар, по идее, мынаны аша алмайды, білесіңдер. Тек лучниктер ғана ашылады, а мен болсам, білмеймін, бірдеңке істеуге тырысамын. Әйтеуір лучниктерді бірдеңке қылып алып қалатын. Түсінбей тұрмын, но өзімде бірақ бірдеңке істеп тырысу керек. Так. Опа. Бізде сиырлар көбейіп кетті. Сиырлар көбейіп кетті. Иттен менде біреу ақ қалды ма, не? Так, по идее, басқа иттер бар тұғын. Так, ничего страшного. Оны потом көрерміз. Мынаны қалай үйретеді, соны айтыңдаршы. Мынаны үйреткім келіп жүр. Мен әдемі мынау ше. Не ұстап алған аузына? Ишак. Сен мен нем жеп қойған ба анау? Көріп тұрсыңдар ғой, не ұстап тұр ғой, иә? Қауырсын ұстап тұр ғой. Мына жақта менде бір тауық бар тұғын, соны жеп қойған ба анау? Е, балақай, менде өзі бір уақыт тұғын, сойып жеп қоямын қазір сені. Жарайды. И біз мен деген мына жерден ұйықтап тұрамын да, ертеңгі пшеница егетінді істеп тастайтын боламын. Және міне, пшеница біраз бар тұғын деп айта алмаймын. Пшеницаны достать ету жолын көрсетемін. Так, короче. Так, короче, мен егетін болып шештім, и маған заттар керек. Мына салып кеткен жоқпын ба мен мукамды? А, жоқ, мукамды салып кетіппін. Короче, біз өздерің білетін шығарсыңдар, енді қанша дегенмен сендер маған қарағанда қатты білетін сияқтысыңдар. Опа, мына жақта бар екен ғой, сүйектің ұны дейді. Ұн екен мынау, оказывается, да? Так, ұн мына жерге егіле ма? А, егілмейді екен. Бізге, короче, былай ексек, мына шөп шығады, біз одан. Так, короче, мен темір кетпен жасап аламын. Темір кетпен жасап аламын. И сразу мына жерді бітіремін деп қоямын. Кстати, менде мына жақта бір бутылкада су бар тұғын. Аны салып кетейін. Өйткені біздің новыйдан никтер жазған кезде керек болады. Сендер тағы, если чё, жазыңдар. Мен сендер подписчиктер тақтасына қосамын. Так, не, темір кетпенмен менде қазір мына жақта су бар тұғын, да, су бар тұғын. Су, су, су. Көріп тұрсыңдар ма? Су көріп тұрсыңдар ма, достар? 64 железом бар екен ғой мен, кстати. Так, су, су, су жоқ вообще, да? А, міне, бар екен, мына бірінші неде жатыр екен. И осы темір кетпен мына іште огурец, там мынау тыкваның несі. Және де менде алдында железный голем жасап едім. Долбан, құлап қалып өліп қалған ба, или өліп қалған ба, бірдеңке болыпты, в общем, жоғалып кетті железный голем. Обидно бірақ. Честно айтайын, обидно. Так, кстати, мен мынаның астына бір ақ слой қылып істедім ғой, тағы бір слой салып тастауым керек, ё-моё. Жарайды, оны потом көре жатармыз, мынаны сындырып тастайын. Так, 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 екеу шықты уже, саженец, үшеу шықты. Ё, нормально шығып жатыр, по идее, да? Так, опа, деп мына ішке бүйтіп қоямыз, қоямыз, и мына ішке тағы қоямыз. Мен мына іштерді жинай берейін, сіз топқа қойып, конечно, сендер мешать етпей ақ қойын, бұндай мелочьтарды көрмей ақ қойыңдар. Так, короче, мен мынаның соңғысын ектім, және де осыған шейін жинаған ресурстарым бидай тұқымы, мынау бидай тұқымы екен, оказывается. Так, и және де бақ-бақ дей ма, мынау күшті гүлдер жинап алдым, маған ең ұнап тұрғаны мынау және хаустиния дейді, и және көк кекіре дейді. Ұнап тұр маған, біртүрлі аттары біртүрлі екен, честно айтайын. Так, бірақ сонда да біз деген мынаның соңғыларын сындырып тастайын сендердің көздерінше. Біраз нәрсе жинап тастадым, өздерің де байқадыңдар. Кстати, осы, по идее, осы големді өлтірген кезде, так, мынандай шықпайтын ба еді артынан железомен қоса. Соны, по идее, големге берсе, екеуі влюблен бола ма, не болады сонда? Жарайды, оны сосын көреміз. Кстати, мен деген мына ішке ровно салған тұғым, по идее, есептеп салдым бұл жақта. Осылайынан мына ішке су қоямын, и мына қалғандарына су барады деп салған тұғым. Так, осы жерге су қойдық, и мына жақтан су алып аламыз бесконечный источнигімізден. Сосын шамалы араларын алыс-алыс қылып, осылайынан сала береміз. Так. Опа, ендігі бір салатын мына жерге салайын. По идее, мынаның бәрі сулану керек, менің ойымша, білмеймін бірақ қалай болатынын. Так, мына жақтардың бәрін бірінші істеп көрейік. Суланса, а, жоқ, суланады екен. Өте керемет. Значит, мен мына жақтың бәрін тарсылдатып істеп тастайын. Так, так, так. Кстати, мен алдында видео түсіріп едім ғой, Bed Wars. Сендер деген Bed Wars'тағы акнезистарың өте керемет болды. Сендерге, по идее, Bed Wars ұнады да ғой, ә, выживание қарағанда. Так что Bed Wars'да мен деген Bed Wars, Skywars деген сияқты режимдерді тағы да түсіріп тұрамын. Бірақ бір өзім емес, адамдар алып аламын қасыма. Так, адамдар алып аламын дедім, әлі выживание қоспадым. Бірақ та выживаниені өзім бір өзім өтіп тастаған жақсы ма деп тұрмын, өйткені басқаларды қоссам, ну, маған ұнамайды біреу менің жерімде жүрсе. Бірақ әдемі қылып дамытсам да, уже деген кәдімгі бір блоктағы выживание ұқсамайды кәдімгі ше. Скайблокқа келеді ше, бір мынандайға келмейді бір блок дегенге. Так, бізде 39 бидай тұқымы бар, и және де біз деген оны осылайынан басынан аяғына шейін егеміз. Ертең мен неғып мынандай заборлар істеп тастады десеңдер, для красоты емес, мынандай шелек сумен, оп, шелек сумен бүйтіп шайып жібергім келіп тұр. И шайылған кезде мынаның бәрі фью деп жиналып қалатын болады. Бірақ ол кезде мынау ұшып кетеді да, по идее. Ё-моё, ондай қатты білмеймін мен Майнкрафтты, бірақ та осылай істеймін деп шештім. Так, мыналарды егіп тастай береміз. Бітті, менде по идее егетін басқа жоқ. Осылардың шыққанын күтеміз, өскенін күтеміз. Бұлар өскеннен кейін маған кайф болады. Және де тауықтар шықса маған мына іштен өте жақсы болады. То есть тауығым жоқ, честно айтайын. Йо, короче, мына егіп едім ғой бағана. Так, жабылшы. Еккенім мына жаққа дейін жайылып кетіпті ғой. Мынаны қараңдар. Ішке гүл еге салайын да, хризантема дейді ғой. А жоқ, хризантема бұл емес екен ғой. Так, осыны гүлдерін ішке егіп қоя салайын. Ешкімге мешать етпейді ғой, маған да мешать етпейді, саған да деп мына ішке егіп қояйын. Так, көк гүлдер, көк гүлдер, көк гүлдер, көк гүлдер. Бұны қайда ексем болады? Опа, о, қызыл гүлдер деген. Мына жерге сендерге деген махаббатымды қуып жатсаң, иә. Так, бізде мынандай гүлдер қалды. Гүлдерді мына ішке апарып сала салайын. Мына сандыққа апарып енді несі жоқ деп ойлаймын. Және де бізде қазір садағымыз, садағым менің жақсы садақ. Так, мынау әлі өспеді да. Чё-то мына басқаша өсіретін сияқты, или бірдеңке бере ма бұған, не істейді? Басым істемей жатыр, ой, басым жетпей жатыр. Так, бізде сүйек бар ма? Сүйек бар екен. Так, сүйекті біз сүйекті айналдырамыз. И мына жақтан оп. Так, сүйектің ұн тұқымы дейді. Ұн тұқымын аламыз. Мына талды өсіріп тастаймыз. Ей, өсей. Найс. Не өспеді мынау? По идее, нормальный жерде тұр ғой, өсу үшін. Если білетіндер болса, айтыңдар деп сұрай берсең, иә. Так, по идее, болды менің выживанием. Істейтін нәрсемді істедім. Мынаны ектім. И енді остальное мынаны сындыру қалды да, мынаны сындырып отырамыз. Сол кезде бізде уровень көтеріледі, және де басқа нәрселер түседі. Так, мына іште темір құйма дей ма, железомнан бір шамалы штук алып алайын. Так, 8 штук жетіп қалады, по идее 8 штук жетіп қалады. И ол 8 штуктан мына іште таяқ. Так, таяқ, таяқ, таяққа бүйтеміз да, үстіне лопата жасаймыз. И лопата бізде бар сындыратынымыздың бәрі бар. Осыны патырлатып сындыра береміз, енді басқа нәрсе түседі. Мынау булыжник, прикиньте, булыжник түсіп жатыр. По идее, булыжник тас болып түсетін еді ғой. Ну, білмедім, бірақ та бұл да жақсы результат. Так, сындыра берейік. Сендер айналдырып жіберсеңдер болады. Мен бұны ускоренный неге қойғым келіп тұрған жоқ, честно айтайын. Найс! Балықтар, ой, балықтар деп мынандайлар түсті. Сындықта не бар? Опа, мына ішіне ақ сынып қалды. Түсінді ма? Ішіне ақ сынып кетті. Или өзім сындырып тастадым ба? Жарайды. Опа-на! Опа-на! Так, Наталды типа шырша көшетін пайдамен ала алмай қалғандарға береді екен ғой. Так, морковь! Морковь ектім, прикиньте. Так, на зона біткеннен кейін мен морковь, мына ішке тек морковь егетін боламын. Так, сен бауырым, сен бауырым, менің инвентарымда жата тұр. Так, жоқ, ішке емес, мына ішке егіл. Мына ішке егіп тастаймын, и қалғандардың бәрін морковьтың зонасы қыламын. Не деген гений. Ха-ха, десе. Так, ана жақта мобтар шығып бастап жатыр уже. Ё-моё. Шамалы өлтіріп көргім келіп тұр, если честно айтайын, бұлардың. Опа-на, 2 эндермена. Ой, 2 деп, ой, 2 эндермен. Fuck you, fuck you, эндермен, fuck you. Кел, fuck you. Кел, эндермен, братишка, қырлайық. Бауырым, кел, қырыламыз. Кел, келсейна, ұрсайын мен ал. Черт. Әй, мына ұру білмей ма? Найс. Хо-хо. Эндер перл алып болдым, прикиньте. Так, мына мобтарды қарасаңдаршы. Бір-бірін құлатып жіберді мыналар. Так, тағы бізге эндермен агр түсіп жатыр. Опа, эндермен өзі құлап кетті. Так, мынандай мобтарды бүйтесіңдер, бауырлар. Осылай тұрып аласыңдар да ұрып тұрасыңдар. Оп, крипер қой. Мама, не бәле мынау? Мынаны қараңдар, лучниктер атып жатыр и бір-бірімен қырылып жатыр. Так, кеше мешать етерін. Война қылып жібергенсің ғой мына ішті, короче. Мынаны қараңдар. Е, мать, аналар бір-біріне атқан ғой, бір-бірімен соғысып кетті. Аналар жындыға ұқсап құлай береді, бәрі не екенін білмеймін. Ауызбіршілікпен өлтірсеңдерші мен. Ана аяқ шашып жатыр ғой бір-бірін. Е, ма. Так, значит, чуть-чуть абыс. Опа, ана баламен мен лукпен атсам дей ма? О, братишка, бері кел, мен деп. Оп, тоқтады, лук түсті. Но не зачарованный, но сонда да лук түсті. Лук түсті дегеніміз ол, значит, бізде удача бар. Чуть болсын заттар түседі бізге. Өте керемет бұл нәрсе. Так. Түн ортасы, бізде зачарованный лукпен жүргендер ешкім жоқ. Оларды өлтіріп тастай салайын. Оп, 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 кете, кет далаға бәрің. Мобтар, пока. Так, мына жер не істеймін? Так, короче, бізде мына жақта зачарованный лук бар. Адам түсті. Кете, бала, кетші, крипер. Осылар жеп көремін мен. Так, кел атсайық, ей, бауырым. Келсей атсайық та. Ай, лук түсіп кетті жал. Ана іште крипер, урод крипер. До того крипер мыналармен соғысқан ба бір-бірімен? Жарған ғой ана ішті. Блин. Так, мына тупой. Мен мынаны қазып атсам, мына іштегіні, мына доғың маған атаковать етіп жүр. Басың істемей қалған ба сенің, ей? Не жазып қойдым мен саған, а? Кет бар. Опа, екінші эндерперл, найс. И мынау. Мынаны қараңдар, ей, мынаны қараңдар. Ема. Мына зомбиді қараңдар, ей. Мынаны қамап тастау керек. Обязательно. Ей, ей, итерме, итерме, итерме. Итерме, келіңдер, маған келіңдер, бауырлар. Маған келіңдер. Так, менің мышығым, мышық, мышық, көмектесші маған. Ана крипер келе жатыр. Көмектес. Қу, ей, ананы қусай. Так. Сен бауырым, әрі кет. Әрі кет, маған ана зомби ғана керек. Так, сен зомби кел бері қарай. Бері қарай кел. Бері қарай кел. Бері қарай кел. И бүйтіп жабамыз да. Резко барып, резко барамыз да, значит. Блин! Блин, блин, блин. Резко барамыз да, значит, бүйтіп. Кіш кел. Оп. И значит, бүйтіп. Артымыздан жауып кетеміз. Қамап қойдым, братишка, сені қамап қойдым. А, кстати, бұлардың үстін жауып тастау керек екен ғой. А то күнге күйіп кетеді. Так, бауырым, сен әрі кетші. Сен мешать етіп тұрсың, қатты мешать етіп тұрсың. Кет бар, екеуміздің арамызға түспе сен деп, атып тастайын ғой. Так, сені бүйтіп жауып тастайын. Ренжімесің, бауырым, ренжіме, сен маған керексің. Тем более библиотекарь. Так, осылай жауып тастайын. И саған күн түспей өлмеуің керексің. Болды, и бізде, короче, бізде дерзкий житель бар. И мына жақта бізде ушақ мобтар шығып кетті. Оп, оп. Уай, ұйықтаймын мен. Так, ұйықта, кровать қайда? Құбыжық бар несі? А, мен дәл астымда құбыжық бар екен ғой. Так, кровать қайда? Кровать мына жаққа қой. Тоже құбыжық бар. Бұлай да болмайды. Есікті ашамыз да жүгіреміз. А, мышық, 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 көмектес маған, мышық. Мышық. Давай, мышық. Крипер сенен қорқады ғой. Мышық. Неге мышықтан крипер қорықпайды? 5 метр жоламай қалатын еді ғой. Не бәле болып кеткен? Так, ұйықташы мына жерге болсын хотя бы. Так. Ух, ұйықтадым, прикиньте. Ұйықтап тұрам, ұйықтап тұрам, өтініш, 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 өтініш. Опа, ұйықтап тұрдым. Азан болды бізде. И бүкіл мобтар маған жүгіріп келе жатыр. Так, мына крипер жою керек бірінші. Крипер өте қатты опасность представлять етеді. Ой, бісміллә. Ё-моё, өлейін деп келатырмын, өлейін деп тұрмын, өлейін деп тұрмын. Блин, мынаны қараңдарсай сендер мыналарды. Кет, ей, кет. Мына крипер жою керек бірінші очередь. Мынау жарса бізде капец, бізге пипец болады. Так, қалғандарың ондай қатты особой опасность не представляете. Кет, ей. Мобтармен қорғанамыз. Так. Болды, біраз. Мына криперлерді қараңдар. Ема. Өте қиын соғыс болды мынау, шынын айта келе, бауырлар. Қуып кетсең, ә. Е, қойыңдаршы, болды. Криперлер. Так, мына жерді бүйтіп тесіп қояйық. Мына жақта менің зомбиім бар ғой, зомби досым. Зомби досым қайдасың? Зомби досым мында ма? Зомби досым, қалайсың, амансың ба? Жағдай қалай? Менде де жақсы жағдайым. Бір-бірімізді көрмегелі қай заман, иә, досым? Так, короче, сендермен болған мен Лайт. Мына оқтардың бәрін сендер үшін алдым. Сендермен болған мен Лайт. Мен сіздерді жақсы көремін, видео ұнады деген ойдамын. Өйткені мен деген бұл видеоға 25 минут тырыстым, және де монтаждауына бір-екі уақыт кетті, рендер етуге. Так что сендерге рахмет айтарым. Және де сендерді жақсы көремін. Давайте видеоға лайк басып тастаңдар и до конца көргендерге от души сендерге рахмет, дамуыма көмектесіп жатқандарыңа.